Қазақ әйелдерінің қоғамдағы рөлі қандай? Бұл сауалға бүгін біз студияда жауап іздейміз. Хабарымыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Оразгүл Асанғазықызы. Оразгүл Асанғазықызы, студиямызға қош келдіңіз. Өткен мерекеңізбен құттықтаймыз. Осы мереке қарсаңында президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев анаға тағзым атты мерекені атап өту туралы ұсыныс жасады. Және бұл қолдау тапса, елімізде халықаралық әйелдер күнінен бөлек төл мерекеміз пайда болады, яғни алып анадан туады дейді. Осы президенттің бастамасына не айтасыз? Бұл өте уақытылы, өте бір сезімталдықпен жақсы айтылған әңгіме деп есептеймін. Сондықтан бұл анаға тағзым күні, бұл үлкен бір, мен ойлайым, бағдарлама қабылданады. Сол күні кез келген отбасы, кез келген ұжым, кез келген мекеме, кез келген ер азамат өзі қайдан шықты, оның анасы кім болды, әжесі кім болды, одан нені ұлағат етті, ол кісінің арманы не деді, ал бұрынғы тарихтағы аналарымыз не деуші еді, осының барлығын саралап, өзінің жүріп бара жатқан жолына бір бағдаршам болады деп ойлаймын. Бұл өте қажет мереке. Бізде жалпы гендерлік саясат деген бар. Біріккен ұлттар ұйымының шешімі бойынша бүгінде әрбір мемлекет осы саясатты жүзеге асырып келе жатыр. Осының Қазақстандағы орындалу барысына қалай баға бересіз? Жалпы біздің қазақ әйелдерінің қоғамдағы рөлі қандай қазір? Жалпы қазақ халқы осы гендерлік саясатыңды айқайлап айтпай-ақ, қыз баласына деген құрметпен, қызын сыйлаумен, мынау Орта Азияның басқа мемлекеттерінде жоқ, қыз балаға деген құрмет бұл қазақта жазылмаған қат. Кез келген үйде қыз туылса, 40 жылқы дүниеге келді, береке келді, ырыс келді, қыздың туылуына ерекше қуанған. Қыздың жолы жіңішке деп оны аялап, төрге отырғызып, қонақ ретінде, жалпы қызды қонақ ретінде бағалаған халықпыз. Мінекей сондықтан біздің елбасы өзі қанша жыл осы Қазақстан мемлекетін басқарып келе жатса, барлық уақытта менің сенерім, менің сүйенерім жігіттердің көңіліне келмесін, қыздарды кез келген жұмысқа қойсаң, қыздар оны ыждағаттықпен сондай жақсы атқарады деп ерекше ілтипатпен қарайды. Ол тек қана сөз жүзінде емес, іс жүзінде. Біздің мемлекетімізде қазір жігіттермен бірдей және жақсы жұмыс істеп жүрген 3 министр бар. Бұрын өте төмен 7%, 14% болушы еді, осы жолы 25% парламентте қыздар бар. Яғни бұның барлығы біздің елдің, біздің елбасының қыздарға деген гендерлік саясат. Ал енді бірақ қыздың отбасылық екенінде ұмытпағанымыз жөн, оны ұмытпайды. Қазір биліктегі қыздардың барлығының дерлік отбасы бар. Құдайға шүкір баласы бар. Біз бір комитетте Зағипа Яхияқызы оқимыз, біреуіміз 5 баламыз, біреуіміздің 6 баламыз бар. Яғни қызмет істеймін деген әйел отбасына да уақыт табады деп. Дегенмен сіздер секілділер некен саяқ емес па? Екінші қырын жағы отбасында. Ол билікті меңгерген әйел басқаны да меңгереді. Ал ешнәрсе істемейді отбасын құрмай отырған қыздар бар. Әйелдің табиғаты нәзік. Ал қазақ қоғамында отбасының тірегі отағасы. Соңғы сөзді үйде әке айтуы керек. Осы жерде басшы болып, бірінші басшы болып үйреніп қалған әйелдер отбасына да келгенде бір билік айтқысы келгенде бір ыңғай болмай ма оларда? Енді әркім әртүрлі. Біреу туралы әңгіме айту өте ауыр. Мен өз басым енді жастайымнан билік араластым, бірақ ол табалдырықты аттағаннан кейін қазақи тәрбиеміз бар. Бізді де мен өз басым дұрыс бала деген әжем тәрбиелеген. Сонда айтатын, қанша тауды қопарып жүрсең де, табалдырықты аттағаннан кейін сен келінсің, сен анасың, сенің рөлің бөлек деп. Сондықтан үй ішіндегі билік ағаңызда. Осы гендерлік саясат кеңес үкіметі тұсында да болды. Әйел теңдігі деген бір ұран ретінде көтерілді. Дегенмен сол кезде әйелді мысалға қоғамдық қызметке жеге отырып, отбасындағы жағдайдан арашалаған жоқ. Отбасында ол бала тәрбиесімен де айналысты. Әйел бала табуымен бірге мал табуымен де айналысты десек те болады. Бір қиянат болған жоқ па әйелдің табиғатына? Бұл қиянат емес, бұл тарих. Жалпы біздің қазақ халқы осынша кең даланы алған кезде жігіттермен қатар қыздардың әскерлерін дайындаған. Кәдімгі төсін байлап тастап, қыздарды жас кезінен атқа шаптырған. Мынау қыз қуу деген бұл жан тыныштықта ойланатын ойын. Ал кез келген қазақтың қызы аттың құлағында ойнаған. Сондықтан бұл ешқандай өзін
тең баламын деп сезінген қыз өзінің үйдегі орнын ұмытпайды деп ойлаймын, және ұмытқан жоқ. Енді совет үкіметінің кезінде Зылиха Тамшыбаева деген апамыз болды, Кәмшат Дөненбаева деген апамыз болды. Кешегі соғыстан келмей қалған бір шаңырақты құлатпай сол жерден бір ұлды нарқасқа ұлғып шығарған аналарымыз болған. Міне осы аналарды насихаттайтын фильмдер болу керек. Осындай аналар қазір де бар. Құдайға шүкір қазір батыр аналар көп. Баласының санымен де сапасымен де еліміздің елдігіне, тәуелсіздігіміздің 20 жылдығында үлес қосып атқан алтын құрсақты аналар көп. Жас келіндер арасында қазір тәуба дейік, бұрын қалада тұратын келіндер бір екі баладан асырмаушы еді, қазір осы астанамызда перзентханалар жетпей жатады, балабақшалар жетпей жатыр, мектептер жетпей жатыр. Яғни қазіргі келіндер жаңағы билікке құмартып қызмет қуып кетті деп айтуға мен еш келіспеймін. Айналайын, тәуелсіздіктің жас келіндері, өте ақылды келіндері, бірнеше тілді меңгерген, қазақ менің қызым болсын дейтін келіндер қазір бала туып жатыр. Біздің бағдарламалар сол аналарға арналу керек. Мен ойлаймын, елбасының аналарға тағзым деген кезде осы 365 күнге тақырып болатын, кез келген тілде, кез келген бағдарламаға тақырып болатын елдің ішінде алтын аналар бар. Осы аналарды көрсете білейік, мақтана білейік. Соларды көріп отырып, ойпырмай менікі әбестік бопты. Мен де осылар сияқты бақытымды табайын деп басқа қыздар сол аналарға бой түзесін. Оразгүл Асанғазықызы, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Отбасыңызға амандық, жұмысыңызға табыс тілейміз. Қадірлі көрермен, апта кезет ары қарай жалғасады.